Бір күнде, мен есімде 24 сағатта Балжанның подписчик 500 мың болған. Жүрек деген бұш! Бірақ неге Балжан үйде отыр? Іште өз-өзімде андай оправдание жатым. Ладно, Жахан, успокойся, все нормально будет. Нормально. Қанша жыл сен той жүргіздің? Үйдегі стройканы тоқтаттым. Балжан үшін. Братандар түсінбейді оны. Анадан бүйтіп қарыз беремін, мынаған аламын. Мен даже қаншаға саттың? 60 миллионға саттым. Неге айттым? Білші дейік дедім. Біздің район досым деп шақырып алған адам ғой мен ана жерге. Мне кажется, ты заработаешь. Даланың біреудің баласын қолдағанша, қазақтың баласын қолдандыршы. То есть пройти с президентом – это уже другое. Бұл бірінші сұхбат, иә? Кинодан кейін. Кинодан кейінгі бірінші сұхбат. Қаражатты айтасың ғой қазір. Жоқ, негізі жалпы мен бір интервьюларымды қарап отырсам, кейде өзім үйге барғаннан кейін қайтадан қараймын ғой, сол кезде айтамын, мен бәрін айтып қойыппын ғой деп. Балалар да жанымдағы достарым да бәрі айтады, сен бәрін айта бересің деп. Мен айтамын, бәрін айта берейік те. Ол ақиқат қой, шындық болғаннан кейін біреуге мотивация болады шығар. Сол себептен бәрін айта беру керек. Біріншіден сізге көп рахмет айтқым келіп тұр. Себебі бұрыннан мен өнер жолына осы именно киноның саласына келгеннен бастап, актер болып жүргеннен бастап, екі кісіге сұхбат бергім келетін мен. Постоянно өзім ойымда жүретін ғой. Біріншісі Ләйлә Сұлтанқызы. Енді екіншісі сіз болатынсыз. Сол себептен сіздің осы бағдарламаға келіп отқаныма өте қуаныштымын. Көп рахмет. Рахмет. Жахан, сен вообще, оказывается, жауапкершілігің көп екен. Өйткені сен маған Алматыдан жаздың, мен келе жатырмын деп. Сосын Астанаға уже самолет қонғаннан кейін сен жазды, мен уже келдім, отельге бара жатырмын, мен қазір 2 сағат ұйықтаймын, мен тұрдым, мен келе жатырмын. Мен өзімнің айналамдағы адамдардан сол нәрсені требовать етемін. Сол себептен өзім сондай, мен даже үйдегі келіншегіме де айтамын да, сен маған қазір шығып кетемін деп айтпа, нақты уақытын айтшы маған. Чтобы мен де лишний раз нервничать, сізді қайда деп сол үшін ұрыспалмай қойсын біздерді, хорошо? И соған үйретіп тұрамын, айналамдағы достарыма да лучше бір жерге кешігіп барғанша, уақытында бара алмасаң, ерте бар. Ертерек барып күтіп отырған жақсы, да? Чтобы андай, өзім пунктуальность жақсы көремін. Тек крайне бір жағдай болып қалып, тек ойламаған жерден бірдеңе болып қалмаса, бірақ постоянно осылай тәртіппен жүру. Жалпы шоу-бизнесте жауапкершілік аз. Менің мойымша. Я, той байықтап қалады, самолет шығып кетеді. Я, мысалы, даже тойда сағат 8-де шығатын әртіст, я, ол сағат 10-да шығады, мысалы. Болып тұрады ондайды. Мен кездестірдім, бірақ мен, мысалға, басқа қалаға баратын болсам, мен сізге өткенде сразу ескерттім, мен Астанаға келетін болсам, маған бір 2-3 сағат уақыт берсеңіздер, мен демалып алайын ұйықтап. Себебі мен таңғы самолетқа мен ұйықтай алмаймын. Өйткені, а вдруг қалып қоямын? А вдруг сіз мен жақта ертең дайындалып қоясыз, сіз мені күтіп отырсыз, и мен сіздің алдыңызда безответственный ол көрінгім келмейді. Сол себептен мен ұйықтамаймын лучше. Мен байқауымша әр успешный адам, да, вот осындай өмір сүреді. Жауапкершілігі көп, да, дисциплина, самодисциплина. Өйткені сен бастығың жоқ мысалы, да? Там айтатын, Жахан, сен сағат 8-де тұр, 7-де там ұйықта, я не знаю, сағат 9-да ана жерде, ну, у тебя же нет директора, да? Жоқ. Ты же сам за себя отвечаешь. Я вот теперь поняла, почему у тебя успех. Балжан туралы. Айтайық, өйткені мен өзім начала следить вот за тобой, за Балжан, именно вот когда вы үйленген кейін. Че там? До конца? Серьезно, до конца? До конца не боласың ба? Өзің әке. Боламын да, бірақ не отвечаешь? Ну, сейчас, не сейчас. Моя? Хочешь, моя мама? Ну, Балжанды мен білем, өйткені кешеде болды. Мен сонда ойладым. Вот вы соединились и как будто бы вот стали более популярными. И Балжан, и ты. Ол да бар, я. Потому что мынадан байқауға болады, біздер үйлендік деп
мен өзім андай интрига қалып, чтобы халықты Инстаграмда ұстап отыру үшін интриганы жақсы көреміз ғой. Бәрімізде біреу бірден істейін кешке десе, кешке дейін соның сторисін қарап отырасың ғой, обновление болса. Сол сияқты интригамен алып келдік. Біздер неке қиюға баратқан кезде некені қидық, неке қиғаннан кейін біз екеуміз пост саламыз. Ол кезде Балжанда 30 мың подписчик болатын. 30 мың. Менде, білмеймін, менде 2 миллион емес точно. Сондай подписчик болды. И бір күнде, мен есімде, 24 сағатта Балжанның подписчик 500 мың болды. 500 мың? 500 мың подписчик келеді. Шок біз ғой екеуміз. Супер гиф. Вообще, да, это вообще это бесплатный. Бесплатный супер гиф. И самое главное, интересное, то, что халыққа өте қатты, халық қолдап ұнағаны сол кездегі. Біздер Қазақстанның тарихында болмаған статистика жасадық. То есть за неделю нашу страничку посмотрели 300 миллионов. 300 миллион болды. 300 деген 300 миллион. Это получается общий объем. Общий объем. Она статистика деп қарайсыз. Твоя ее, да, статистика? Жо, менікі, менің страничкамда 300 миллионға дейін барды. Мен сол үшінде бармын. То есть халық қалай не істейді? Қалай статистика көтеріледі? Біз үйленгенге дейін вайн саламыз ғой, ешкім қарамайды. Үйлендік деп саламыз ғой, ананың бәрін қарайды да. Как это, как это, как это? Содан біздің 290 бір нәрсе болды енді, мен круглый сумма айта тұрмын ғой, андай нақты цифрсын білмеймін, 200-ден асты. Күнде бүйтіп обновление қарайсың ғой, күнде статистика көтеріледі ғой. Сен оны күттің ба? Жоқ, қаяқтан үйленген кезде статистикаң өсіп кетеді. Подожди, сен білдің ғой мысалы да, кешедің жұлдызы ертең хайп болады деп. Шынымды айтайыншы, Динара. Ешқандай ой болған жоқ па? Міне. Мен вообще по жизни, өмірде, мен кез келген нәрсені как есть айтамын. Вот так, так. Да. Сол себептен мен ол жерде ол кешігудің өлең айтқан екен, әнші екен деп үйленген жоқпын. Балжан маған өзінің қылығымен, өзінің адамгершілігімен, қарапайымдылығымен ұнады маған. Мен оған әнші ретінде қараған жоқ. В то время ол кешіуда болған жоқ, и ән айтқан жоқ ол кезде. Ән айтып жүрген жоқ ол кезде. Уже кешіуден кетіп қалды. Кетіп қалғаннан кейін ғой. Вот сол себептен білем тұр, что кешіуда болған, көріп жүрдім, жаңа клип не деген сияқты сахнада өнерлерін көріп жүрдім, бірақ мен оны өзім өнер адамы болғандықтан қатты бір андай Балжан ғой деген жоқпын да. Сол жағынан маған қатты ұнады ол. Халық көрермен оны әнші ретінде таныса, мен оны басқа қырынан таныдым да. Махаббат сонда Стамбулда, да, басталды? Стамбулда басталды, Стамбулда басталды. Біздер екеуміз 4 сентябрь күні таныстық, кездестік, сөйлестік. Бір ай жүгірдім артынан, бір айдан астам уақытты жүгірдім кәдімгідей. Бірінші екеуміз кездескен кезде, ең біздің өміріміздегі, сол өмірімізде біздің екеуміздің тарихымызда қалатын нәрсе отбасылық. Ол екеуміз танысқан кезде, ол маған не шаруамен келіп жатсын деген кезде. Мен, короче, мынандай адаммын ғой, мен прикол айтатын адаммын, мен приколистпін, мен юмористпін, мен шутить еткенді жақсы көремін. И мен чувство юмора күшті қыз деймін. Егер чувство юмора онша емес болса, мен ол қызбен сөйлесе алмаймын, потому что мен өзім сондай адам. Сол себепті мен шутка айтамын, Балжан күлмейді. Былай әкеліп айтамын, былай әкеліп айтамын, проверенный шуткаларды айтамын, күлмейді. Сосын айттым, мен сен саңырауысың ба дедім. Ол айтады да, Жахан ренжіме, мен шынымен құлағым естімейді дұрыс дейді. Прикинь, мен сол кездегі ұялғаным бар ғой, ема, не айтып қойдым дедім. Кешір дедім, мен білген жоқпын, мен дедім, кешіріп қой енді. Жо, нормально дедім, мен просто шынымен барабаным жарылып қойған, екі құлағымда дұрыс естімеймін дейді. Соны емдетуге келіп отырмын дейді ғой жерде. Ұялып қалдым ғой жерде, ема, не айтып қойдым, ема. Сосын айттым енді, андай, чтоб загладить обидумы, содан кейін айттым, сен не операция ол, қанша тұрады. Интерес қуып бастадым да, сосын сол жерде тұрып айттым, Балжан, мен сені маған шынымен де ұнайсың. Сол себептен мен саған көмектескім келеді. Давай мен саған сол операцияны жасатып берейін. Ол айтты, жоқ, керек емес енді, как обычный қыздарым. Жоқ, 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 до конца жоқ деп жүрді. Сөйтіп, білші хотя бы дедім, бағасын білші деген кезде $9000 деді. Неге айттым, білші дейді дедім. Өкініп. Нең бар, сол құлағыңды ауыртып десе. Мұқият болмайсың ба? Денсаулығың қарамайсың ба? Шап жас болып кетіп қалсаң. Да. Содан, в общем, $9000 тоғасың олар үйде стройка жасаватырмын. Үйдегі стройканы тоқтаттым Балжан үшін. То есть мен как еркек ретінде айттым, мен соны істеу керек болдым. И жасағым келді.
прям от души андай. И когда сен өмірде бір нәрсе жасаған келет, и это от души, саған жолдар ашылады да өзінен өзі. Аллах сөйтіп жазып қойды саған. Саған ан жақтан да ақша табылады, мын жақтан да ақша табылады. Үйтіп-бүйтіп мен 9000 долларды қалай табам деп отқан кезде, сол жақтағы таныстарымыз арқылы 3000 долларға табамыз ғой. Сосын Балжанға айттым, мен саған ертең операцияны жасатып берем. Ақшаны табам, қолыңа келіп ұстатам. Сол кезде мен саған, сен білесің ғой, тұрсың, мен сені ұнататынымды. Сол кезде мен саған бір рет предложение жасайын. Егер сен маған сол жерде, егер мен саған сол кезде ұнамайтын болсаң, дружеский менің көмегім болсын. Кейін адам күні адаммен маған да көмектесерсің. Мен кете берем. Сөйткен кезде 3000 доллар жинаймын, салам, қолына келіп ұстатам, міне Балжан. А неге 3000 доллар? Үшке таптық дедім ғой жаңа. А-а. Тыңдасаңызшы. Иә. Просто қазақшам кішкене. Иә. И сөйтіп жаңа ақшаны әкеліп қоямын, операцияның ақшасын. Операция жасайтын поликлиниканы көрсетем, квартирасына бөлек ақша тауып берем. Сөйтем де айтам, Балжан, вот, я сказал, я сделал. Деген кезде Балжан айтты, мен жақта мен жалғыз өзім, мен анау-мынау, қыздарский намек тұрсыз дейді ғой. Түсінбейді деп ойлап тұрмын жаңа. Түсініп қойдым, сосын сол жерде қалдым үшін мен. Тағы да қалдым, сол жерде операцияны жасадық. Операцияны жасағаннан кейін Балжан маған айтты, Жахан, сен де маған ұнайсың деді. Это уже почти 2 айдай уақыт қалды. И мен 3000 долларға операция жасатам деп жүрген кезде, менің досым сол операцияны маған өте арзан бағаға істеп береді ғой. Үстіндегі қалған ақшаға Балжан екеуміз айда қыдырамыз. Как круто! Сөйтіп қыдырамыз екеуміз. И кетерде маған сол жерде отырған қарындасым бар, мені Фати деген қарындасым бар, сол жерде маған бизнес по-казахскиде түрікше үйретті. Мен переводчик болып ойнадым ғой. Түрікше үйреткен қарындасым, өзіміздің осы Атыраудың қызы, сол маған айтты, Жахан, неге сен нормальный еркектер құсап предложение жасамайсың ба дейді де. А мен жасым 35-те. Я не могу так розаларды шашып сап, жүрек жасап, арттан пф деген кезде бір салют атылып, ондай нәрсені мен жасай алмаймын. Братандар түсінбейді оны. Ертең күледі ғой маған. Сол себептен мен не істедім? Мен предложение маған керек, тұрш дедім. Қараймын, андай жерде ювелирный магазин тұр. Соның ішіне кірдім, таңдаш бір сақина таңдаш дедім. Қайсысы ұнайды саған дедім. Қолымда камера қосып тұрмын. Мынау деді, мынаны берші дедім. Ананы алдым да аштым да айттым. Күйеуге шығасың ба маған дедім. И соның бәрін камераға түсіріп тұрмын. И ол шынайы эмоциясын көрсетеді ана жерде. Шокем, білмеймін, анау мынау. Айтамын, мен короче, көп болса лақтырып тұрсың. Короче, шығасың ба маған, егер ұнамаса, и осы жерде сақинасын тағам қолына. Сол сақинаны таққаннан кейін, сыртқа шыққаннан кейін, бірақ енді дейді. Вот мен сол кезде жынданғаным. Мен әкемге жаман ашуландым ғой. Сосын айттым, мен ладно, онда елге барайық дедім. Елге келдік, Алматыға келгеннен кейін жаңа бычыт болып жатқан, соның жаңа операциясына кеткен ақшаға салынбай қалып, үйге алып барамын ғой. Егер маған күйеуге шықсаң, мен осы үйде тұрасың. Осы үйде тұрамыз екеуміз. Көрді үйдің бәрін, қарап шықты. Ана жерде кәдімгі дым жоқ қой. Нөл. Я помню. Иә, черновой. Сол жерге келді, сосын айтты, Жахан, маған бір 10 шақты күндей уақыт берші, ойланайын дейді да. Мен айтам, 3 ай каждый день кездесіп жүрдік. Каждый день бірге ужин ішеміз, каждый день завтрак ішеміз. Стамбулда хитті завтрак. Біз завтракке баратынбыз свиданияға. Сөйтіп оның қызықтың бәрі сол жерде өтті де. Соны айттым да, 3 айда сен мені танып білмедің ба? Тағы 10 күн керек па десем, женский не ғой. Мен Қазақстандағы Жаханды көргім келеді дейді. Стамбулдағы Жаханнан ешқандай айырмашылығы жоқ. Ол жақта Жаханның дедім де, сол жерде өшім. Ертең, короче, маған жауап бер дедім ғой. Сөйтіп ертесі күні келеді, келеді де, камераны қос деді. Камераны қостым. Сосын айтты, Жахан деді, қолымдағы сақинасын мен шешті де, қолыма берді ау. Мурашки. Бұл сразу. Значит, нет дедім ғой. Іштей өз өзімде андай оправдание жатын, ладно, Жахан, успокойся, все нормально будет. Нормально, табылады ғой адамдар. Не? Жеті миллиард, хотя уже 8 миллиард адам. Қанша Қазақстанның басты жет, бір еркекке жет, қызды келеді деп тұрмын ғой. Сосын қолыма сақинаны ұстатты, ұстадым да, енді нормальный предложение жасашы дейді ғой. Бұф! Жүрек деген бұш! Күйге шығасың ба маған дедім, иә деді де, сол жерде құшақтадым. Содан үйіне бардық, ата-анасымен таныстық.
мен мамаға звандадым, үйленетін болдым. Екі жақтың мамалары бір-бірімен сөйлесті де, бір аптадан кейін балжан тап беттік. Все, содан бері екі жыл шыдап жүрмін мен оған. Отчет жасап жүрсін, жанағына отчет жасап жүрсін ғой сен. Отчет жасап жүрмін, отчет жасайым. Бірақ неге балжан үйде отыр? Неге үйде отыр? Кәдалады жүр? Жаңын соқты. Өнерде жүрген жоқ, мысалы, ән айтып, сақнада жүрген жоқ. Неге балжан сақнадан біріншіден сіздерге айтайын, көп ойлайды, үйге көрінбей қалғаннан кейін үйде. Бірінші жылы сөз жоқ мен айттым. Бірінші жылы давайте біз отбасын енді құрып отырмыз ғой, сен отбасына көбірек көңіл бөл. Деп сөйтіп екеуміз келістік. Сөйтіп отбасына көңіл бөлді. Сосын балжанның өзінің вкусы әнге деген, ол вообще ана. Тыңдайтындары Сия, Бионсе, We had to run a fall-лар ғой кілең. Біз ондай түсінбейміз. Біздер что там? Ақ көлек келген, көк көлек келген. Сол ғой. Сол сөйтіп біз вкус сәйкес келмейді. Ананы біреулер мысалға композиторлар ән жерсе, ән жері ұнамайды, томын жері ұнамайды, томын жері ұнамайды. Сосын ол сахнадан кеткен жоқ, мен енді ақыры сен осылай жүретін болсаң, онда хотя бы киноға саундтрек жаз. Менің кином ғой, без проблем саундтрегіңді сол жерде істеп бере аламын деп. Сөйтіп ол қазір саундтрекпен айналысып жатыр, енді Джохан екі фильмінде Алла бұйыртса, оның саундтрегін. А неге Джоханда бас рөлді балжанға берген жоқсың? Балжан, ол мен кино түсірем дегеннен бастап, ол менің қасымда. Менің қасымда, менің поддержкам. Күнде маған настроением түсіп отса, ақша таба алмай жатқан кездерде, постоянно маған өте күшті мотивация береді. Жахан, сенде получится, несіне уайымдайсың? Уайымдайтын нәрсе емес қой деп, потому что бір 10 шақты инвестор, кез келген жерде айтамын, кратко айтып кетейін, 10 шақты инвестор мені жаңағыдай телефондарын алмай қадап кетті де. То есть, я ертең барасың, жоқ. Ну, то есть, тупо телефон көтермейді. Жаңа сіз басында айтып кеттіңіз ғой, Жахан, сен сондай ответственный екенсің, каждый шагыңды айтып отырсың деп. Мен хотя бы смс күтемін де, вот у тебя не получается, жаз жіберші маған. У меня не получается. Передумал. Передумал. Да. Мен ренжімеймін, тіке айтсам, да. Ренжімеймін. Зачем пропадать? Да. И сосын ол туралы қалай жақсы ойлайсың? Не получается менде жақсы ойлау ол туралы. Хотя бір смс келмесе. Или бос емеспін, жаз жібер. Сол себептен соны көрді де, балжан маған поддержка берді. Сөйтіп қасымда поддержка бергенде бірінші айтқан сөз, Жахан, бірінші киноң профессиональный актриса түссін. Өзінің ұсынысы сол болды. Бірінші киноң ертең. Ол мудро. Иә, ол ол жерінен, ол мен айтып тұрмын ғой, біздер екеуміз үйленгеннен кейін оның маған беретін мотивациясы өте күшті де. Осы уақытқа дейін осылай келгеніміздің өзі оның себебі бар да, балжанның да. Потому что балжан ең бірінші кино түсіруіме себепші болған балжан. Біз қыз бен жігіт болып жүріп жүрген кезде мен оған айтқанмын. Балжан, мен иншалла бұйырса, басым аман болса, мен өзім кино түсіремін. Мен продюсер боламын. Мен докажу то, что мен де қолымнан келетін. Мен саған сенемін. А осы амбиция қашан туды кино түсіремін деген? Кино түсіремін деген енді кез келген актер мен ойымша кино түсіргісі келеді ғой. Өзінің бір дүниесі болса екен дейді ғой. Өзің туралы, иә? Өз туралы болмаса да. Мысалы там Голливудта, ну, режиссерлар олар отдельно, да, актерлар отдельно. Мысалы Брэд Питт өз туралы там кино түсірмейді. Джонни Джордж Клуни өз туралы там, я не знаю, там Аль Пачино, да. Олар актер ретінде олар киноға түседі. Режиссерлар олар бөлек, мысалы. Ал бізде Қазақстанда, мысалы там Беркут менің досым, да, Айбек өз үшін да түсіреді, мысалы. Там Гүлнұр Мамасарипова қызын түсіреді. Ну, как-то вот сложилось, да, так бізде кинода. Кино нарығында. Біздер өзіміз бірінші киноға түсеміз ғой. Сіз атап өткен кісілердің бәрі өздері бөлек бір киноға түсіп көрді, немесе площадкеге барып көрді, бір жерде бір эпизод ұнады, аураны көреді. Мысалға, маған неге кино түсіремін дедім, потому что маған киноның площадкасы өзі ұнайды. Сөйтсе, мен бірінші киноға келген кезде менде өте бір қатты бір сондай бір вот не получалось менде. Вот мен шақта жүрдім де, то что все хватит деген деңгейде жүрдім уже. Все хватит, сосын өнерді қумаймын мен. Потому что киноға дейін мен где-то бір 6-7 жылдай сол нәрсені армандадым. Осындай объемный үлкен бір нәрсені армандадым. И 2018-де маған бірінші ұсыныс келді киноға. И мен бірден келістім. Бірден келістім, мен тойдан күніне 500 мың теңге ақша тапсам, киноға бір ай гонорарға 300 мың теңгеге келістім. Неге? Потому что мен оны күттім, да? Мен ол күнді күттім. Қандай кино? Свадьба кейзет деген кино. Тәуекел Мүслім главный рөлде, Тәуекел туралы кино. Соған түскенмін, досы болып ойнадым.
Бірінші проекция. И мен когда киноға келдім, площадканы көрдім, адамдарды көрдім, съемочный площадканы көрдім, ананың аурасын өзі бөлекте, и маған ұнады, мен содан бастап ауырдым киноны. Сол кинодан бастап, мен өзіме андай не істеп жүретін, мен де түсірсем, түсірсем қалай болады екен деп, өзім қасымда ағам бар, әлгін кешегін қасымда, екеуміз сол кезде армандайтынбыз, Шохан дейтін ағам бар. Мен қазір директорым, администраторым, бүкіл шаруаларым жасап отқан кісі. Сол екеуміз армандайтынбыз, біздің де продакшн болса, осындай болса. Бірақ жетістік, ну такой большой успех, пришел же вообще не через кино. Пришел через Инстаграм, через твое предложение Балжан, через вашу вот эту вот ваше реалити-шоу. Мне кажется, оттуда вообще пришел успех. Жалпы я Инстаграм архылы десем, мен келсем. Ну, если вот анализировать, кино... потом же уже кино пришло в твою жизнь, да? Жоқ. То есть ты талпынып-талпынып кинода жүрдін, да? Шызмын алып, там, бір айда. Но в итоге оказалось, что нужно было просто жениться удачно. И там вообще успех. Бұл жерден келсем мен. Мен сатқан үйімді, сол үйді салған кезде через Инстаграм контент жасаған. Мен Instagram. Я очень хорошо оны помню. Вот. Сол себептен жаңа Инстаграмға алып келіп жатырмын. Үйді Инстаграм арқылы салдық, үйлендік. Инстаграмда бәрі көрді, қалай тұрып жатқанымызды, бәрін көрді халық. Сол жерден бастап біздер халыққа сондай бір отбасы болып көріндік те. Халықтың бір батасы болды бізге деген. Келсем мен сізбен. Сол жағынан да үлкен себебі бар. Инстаграмның бізге, отбасымызға. Үйленгеннің де үлкен себебі бар. Сол себептен мен қазір енді көпшілік үйленбеген жастарға айтам ғой, үйленіңдер. Шынымен де үйленіңдер. Басында маған айтқан кезде мен онша-мұнша қабылдамайтым. Қазіргі жастар сияқты. Өзім інілерім бар ғой үйленбеген. Соларға айтам ғой, үйленіңдер. Мен көзім жетті, то что бас екеуі болмай, мал төртеуі болмайды деген мақалдың осы жерде шынымен де солай екеніне көзім жетті де. Бірақ сен сол сәтті үйінді саттың ғой. Оны саттым. Или сатқан жоқсың ба? Өйткені, мысалы, Гүлнұр Мамасарипова сұхбатта олайтты маған. Сол жақан үйін сатты ма, или сатқан жоқ па? Ну, типа, сұрақтар бар. Негізі, ол кісі мен туралы өте жақсы ойлайды деп ойлайтын едім мен. Негізі, мына жерде неге ол кісі олай деді екен. Жақан сияқты үйіңізді сатпадыңыз ба? Әй, мен енді шіле үй сатамаймын енді. Қаншама балам бар, күйім бар. Ол хайп қой сонда. Жақан соны в итоге үйін сатқан жоқ қой, білесіңдер ма десем? Да? Жалпы үйді саттым мен. Үйді сатарда да біз бірінші Балжан екеуміз ақылдастық, Балжан келісті. Өйткені бізде выбор болған жоқ. Бізге сату керек болды. Ақша, да? Ақша керек болды бізге. Өйткені мен съемканы бастап қойдым, 4 күн қалған кезде ма, 5 күн қалған кезде ма, последний продюсер маған, но мен ол продюсерге ризамын, то есть инвесторға өте ризамын, өйткені ол мен шақырды. Шақырды да айтты, Жақан, я не хочу. Вот у тебя не получится, я думаю. Ертең кинопарк сені, кажется, кинопарк сені жаңа киноңды алмауы мүмкін, потому что сен дебютант. Потом енді андай-мындай карантин басталып кетуі мүмкін деп жатыр. В общем, 5-6 сылтаумен отказ береді маған. Мен жақсы дедім, жақсы, но сіздің қолыңызда емес дедім. Сіздің қолыңызда емес, бәрі Алланың қолында. Так что, ете айтпаңыз. Но мен в любом случае бұл киноны түсірем, и мен кином Алла амандығын берсе, лучший фильм болады. Маған айтып кету керек болды просто. Стимул. Иә, өзіме біріншіден мотивация, екіншіден маған айтып кету керек болды. И мен айттым, кетіп қалдым. Сөйтіп үйге келіп, Балжанмен ақылдасқан кезде, Балжан айтты, онда сатайық. Ал мама? Мамаға айтты, сатсаң сат деді. Негізі жақсы болар еді, енді қалған деп енді ана да. Бірақ егер өзің солай деп ойлап тұрсаң, егер сезіп тұрсаң, біз білмейміз ғой дейді да, онда мен сені қолдаймын. Менің ойымша, сенің отбасың саған вообще прям бәрі сенеді, да? Мен осы күнге дейін дәлелдедім, да? То есть не на словах, іспен. Сол себептен олар сенеді де маған. И қандай да бір мен шешім қабылдасам, олар мен қолдайды барлығы. Сол себептен бәрі қолдады. Бәрі қолдады. Сөйтіп үйді сатуға шығардым. Сөйтіп сатуға шығарып қойдым. Неге бәрі айтып жатыр, сатпай қалған шығар деп. Өйткені мен киноны түсіріп болғаннан кейін, кино шығайын деп жатқан кезде ғана өтті ол үй. Оған дейін, содан кейін бәрі айтады да, сатпай қалуы мүмкін. А мен не істедім? Мен оған дейін қарызға ақша алдым. Таныстарымнан, анна, мыннан қарызға ақша аламын.
сөйтіп қарызға ақша алып, үйді өтет мені қайтарып беремді. Өтіп болмайды ғой. Мынаның қарызын анаған беремді, анадан алам. Анадан бүйтіп қарыз берем, мынаған алам. Мен даже 60 миллионға саттым. Всего лишь 60 миллион? Қазір всего лишь болып қалды ғой. Иә. И даже мен сол ойлаңыз, мен сатып атқан кезде оның бағасы көтеріліп кетеді ғой. Көтеріліп кетеді, мен жан-жақтан бәрі сен арзанға беріп отсың, арзанға мен айтам. Я сказал, мен келістім, у нас договора ничего нет. Мы на словах договорились. Ну, задаток был. Задаток был. Угу. На словах. Я мог бы просто тупо вернуть задаток и оставить себе дом. Бірақ мен айттым. Мен айттым, 60 миллионға келістім, мен сол сумаға саттым. Болды. Ну, ты не проиграл, потому что Джохан саған 850 миллион теңге алып келді. Иә. Yeah. Это круто. Угу. Новичкам везет, получается? Да, Аллаға шүкір. Возможно, и так. Біздің киномыз ешкім сенген жоқ, даже дистрибьюторға барған кезде Джохан киносын біз дистрибьюторға көрсетеміз, танысамыз. Бірінші дистрибьютор алмайды ғой. Үш рет бардым, алмайды. И в конце концов, біздер енді мен запыттың баласымын, кейбір сөздерім кішкене грубылау естілуі мүмкін. Орысша мен өзі грубый болып кетті ғой. Соңында би дедім ғой, короче дедім. Орысша мен орысша сияқты сөйлей алмаймын. Менің орысшам сіздің қазақшаңыз. Деп сізге күліп тұрсыз. И в общем, когда жаңа дистрибьюторға бардым, алмайды, анау дейді, мынау дейді, мы вас знаем, но кино, бірдеңе сірдей. Мен айтам, вы, в конце концов, соңында барған кезде айтам, вы возьмете наш фильм или нет? Ну, бірдеңе, и все. Зачем голову морочить? И мне, и себе. Просто скажите нет, и все. Мен сені артынан қуып жүрмеймін ғой. Зачем вы так делаете? Трубку не берете. То Татьяне, то Нине, то, блин, Наталье звонда, позвони. Они решают у вас, в конце концов. Кто решает? Кто директор? Вы? Да, я. Ну, тогда реши. Дедім де, ана кісіге, ашуланып тұрмын да енді. Үш төрт рет бір. Ол қорқып. Иә, анау бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе дейді. Орысша төрт бес сөз айтады. Оны түсінген жоқ. Мен алмасаң алмай ақ қойшы дедім. Киноны алдым да кетіп қалдым. И басқа дистрибьютор барған кезде, о, добрый день, Жахан, мы знаем вас, мы ваш фильм бірдеңе деп көрдік, бүйттік, сөйттік, мы вас знаем. Какой фильм? Вот так, бірінші айтып бердік, көрсетіп бердік, соңынан айтты. Жахан, аудитория кино 300 тысяч человек в Казахстане. Всего лишь. Олардың статистика бойынша 300 мың ғана киношный көрермен. Мен айттым, если вы в нас поверите, если вы нас поддержите, мы кинотеатр больше адам алып келеміз. Просто поверьте в нас. И ол кісі айтты да маған, Жахан, мен сенің сондай бір андай, не істеп тұрмын ғой мен енді, жылқынап андай не істеп тұрмын ғой, соған қарап тұрып, мне кажется, ты заработаешь. Вот у меня что-то чуйка подсказывает дейді да. Олар да енді бәленбай жыл тойда деп ол кинода ғой. Бәленбай жыл кинода. И біздің кино Аллахтың қалауымен еще маған деді, 300 мың көрерменнің ішіндегі 100 мыңы ғана қазақтар. А менің қазақ тілді кино ғой, кім барады қазақтардан басқа? Мен соларға расчет жасап түсірдім. Орысша аудитория бармайды ғой. Это кто? А, этот деп кетіп қалады олар. Біздің киноға 550 мың адам келді. Шок болды ғой олар. Олар сонда дистрибьюторлары Инстаграмды қарамай ма? Мысалы, мен көрсеттім. Инстаграмды ашсақ, да, әр видео 1,5 миллион жинайды. Ну, вот это же очевидно, что если 1,5 миллион человек смотрят твои видео, что из них там половина пойдет в кино. Біздер де солай ойладық. Бірақ дистрибьюторлар, они же профессионалы. Олар профессионал болғандықтан біздер олардың сөзін тыңдаймыз. Олар бізге айтты, Инстаграм осы күнге дейін көмектескен жоқ. Қанша таргет жасайды, қанша не жасайды. Так что кто-то что-то разыгрывает, кто-то что-то делает. Неше түрлі ситуациялар нелер табады ғой. Біздікілер қалай? Дубайға путевка. Кім барып жатыр? Ешкім көрмеппін. Мен мына кинода ұнатып алдым деген мысалға деймін да. И там айфон, телефон ойнатады деген сияқты. Сол себептен ешкім, олар да айтып жатыр да, мен осындай ситуациялар болды. Никто на это не пошел. Обязательно енді көреміз. И сосын бізге айтқаны Доктор Стрэндж. Марвел шығады. Бірге. Жахан, он тебя просто вот так возьмет и сдвинет тебя, да? Мен айттым, пусть сдвинет. У меня на это есть своя идея. Заранее мен Доктор Стрэнджді білемін шығатын, то есть Марвелдің кино. Я заранее подготовился. Доктор Стрэндж шығады, біздің киноға попол залы кетеді. Бірінші күні аншлаг кетеді, екінші күні попол залы. Бәрі Стрэнджға. Стрэндж полный, мест нет. Я записываю видео. Қымбатты достар,
осы күнге дейін мен ешкімге сенген жоқпын. Бір Аллаға және де сіздерге сеніп киноны түсірдім. Даланың біреудің баласын қолдағанша, қазақтың баласын қолдандыршыш. Башылы осыдан кейін. Аншылак, аншылак. Екеу аншылакпен тұрды ғой. Дық-дық дейді. Біз қуып жете алған жоқпыз олаған. Они по кассе собрали больше. То есть у них 1 300 000 или 500 000, вот так вышло. Ну, небольшая разница. Ну, небольшая разница. Но для дебютанта это очень хорошо. Біз видео жазамыз, кетет, бәрі репост жасайды, анау мынау қолдайды кәдімгідей халық. Шынымен де осылай. И потом мен мынандай фишка жасадым. Мен жағдайым жеткенше бүкіл қаланы аралап шықтым. Сіздер мен үшін киноға келіп отырсыздар ғой. Неге мен сіздер үшін сіздің қалаңызға бара алмаймын? И мынандай киноға бардым, да? Киноға бардым, бірге киноны көрем. И мынандай ситуация болды. Қызылордаға барамыз. Қызылордаға барғаннан кейін маған бүйтеді. Сізге охрана керек пе дейді. Мен өзім ауылдың баласын. Қайдағы охрана? Бір-бірімізге командамен күлеміз, прикол ұстаймыз. Кинотеатрға бардық. Екі зал 150 адамнан 300 адам. Жахан, фотоншик, Жахан! Охрана қарап тұрмын, керек, брат, керек. Охрана келді, бәрін бүйтіп ысырып-сырып аккуратно лента қойды, ішіне кезек-кезек кіргізді. Грамотно фотоға түстік. 300 адамды ренжітпей бәрімен фотоға түсіріп, бәрін шығарып саламыз. Шымкентке барамыз, уже охрана күтіп алады. Подожди, а осы технологияны сен қайдан алдың? Ну, өзім придумал. Ты знаешь, что Голливудта осы технологияны жасайды ғой? Голливудта жасайды ғой. Мен оны Голливуд түгіл, мен орысша нәрең сөйлеп жүрген адаммын енді. Просто өзім чуйкам, өзімнің идеям, өзім ойым солай придумал. Потому что мен қараңыз Динара, мынандай секрет айтып кетейін сіздерге. Оны енді бір жерде айтқан шығармын, бір жерде айтпаған шығармын. Мына жерде енді ойға есіме түсіп тұр. Мен кино по понятиям дейтін киноға түстім. Мен My Love is Айсұлу деген киноға түстім. Әсел Садвақасова, Нұрлан Қоянбаев. Екеуінің киносына түскен кезде, я актер, я получил свой гонорар, актер. Мен соның өзінде халықпен бірге кино көріп, Инстаграм арқылы бәрін шақырып, бәрін сөйтіп істедім. Мен алдын ала дайындалдым. Ертең бір күн өзім кином келсе, мен смело келем. Каково это? Ақтөбеге бардым, My Love is Айсұлудың кезінде. Кино по понятиям кезінде Астанаға келдім, Қарағандыға бардым, студенттермен кездестім. Я помогал зарабатывать другим. Мне кажется, что ты вообще просто по натуре свой бизнесмен. Ну, я стараюсь. Потому что технология, которую ты делаешь, допустим, я смотрела интервью с Уилл Смитом, где он говорит о том, что он, когда выходит кино шыққанда, Уилл Смит, оказывается, звондап, сұрайт продюсерден, қанша касса? А вот мысалы, ол айта там, касса $1 млрд, да? Он говорит, а что нужно сделать, чтобы было 2? Ты же горел, и ты рисковал. У тебя на кону твой дом, да? Ну вот когда ты видел, что касса уже 200 миллион, 300 миллион, 400, вообще, что творилось у тебя в душе? Ну, шынды айтсам, ойлайсың ғой, в любом случае, мен жерде өтірік айта алмаймын, потому что ақша маңызды емес, бәрі бірден, ойлайсың, потому что серьезно мен рисковать еттім. Мен тупо ешкім бармаған кезде, мен далада алып қоятын. И дальше тағы да ойланатын едім. Мен біріншіден Аллаға сенетін адам. Сосын Алладан үнемі дұға сұрап, сосын үнемі не нәрсе болса да, бірінші Алламен бөліскен жақсы да. Е, Аллах Тағала, осындай жағдай болып тұр мен басында. Осындай жағдайдан мені құтқаршы, Аллах Тағала. Өйткені басқа не вариант. Кім құтқарады сені? Бәрі перекидали мені. Кому не лень. Бәрі лақтырып кетті. Алла болды. Солай маған әдемі қылып жазып берді. Аллахтың қалауымен мен бәрін аралап жүріп, Ақтөбеге келген кезде день города болады. 20 тысяч человек неде выступает, концерт болып жатыр. И мені как гость ретінде сол жерде жүрдім. И мен айттым, маған сахнаға шығарыңдаршы бір рет, мен халықтың алдына шығайыншы. И когда мен шыққан кезде ведущийлер сұрады, Джохан киносын көргендер бар ма деген кезде. И 20 тысяч человек деп айқайлаған кезде, это было вообще приятно. Пучеглаз, зайди сюда. Мен бұл пучеглы сөйтіп. Жібери, жібер, не болды? Че там, че, не болды жігіттер? Батя, мен сені лақтырып кетті деп ойладым ғой, прикинь, план дерзкий екен. Рахмет саған. Че там, дұқтар сынып қалды ма конкретно? Лақтыр, батя, лақтыр, лақтыр. Жар жібереміз да, жар жіберейік давай. Батя, лақтырш давай. Кел. Все? Закончил? Вы стоите, мы уходим. Айда, сынок. Кеттік, папа.
Джохан сила деп айқалаттық та халыққа. И весь мана 20 мың адам, когда кричат сила, это вообще бөлек мотивация, да? Сөйтіп айқалады, содан кейін Ақтөбе, біздің кинода Ақтөбе қаласы рекорд жасап тұрды. Посещаемость. 60 мың адам келді. Осы технологияны басқалар алса, онда оларда тоже, да, будет касса. Конечно. Менің ойымша, халық еңбекті бағалады. Бағалады, и еңбекті просто қолдады. Қолдады. Да? Ну, то есть по тебе же видно, что ты сам, да? Ешқандай там крыша жоқ, да? Президентпен кездесу. Осы арман вообще қайдан туды? Бұл былай болды. Қашан туды? Бұл жақында, негізі көбі бірінші сұрақ сіз қоймай тұрып сразу жауап беріп кетейін. Неге именно выбордың алдында? Өйткені выбордың алдында менің ойым Инстаграмды олар үнемі қарап отырады деп ойлаймын. Жанындағы адамдар, өйткені предвыборный. Басқа уақытта енді аса бір қатты Инстаграмға көңіл бөледі деп айта алмаймын. Ойым, бірінші ой сол болды. Сосын мынандай идея келді бізде. Осылай жасақ көрейік деген. Түс көрдім, осындай, осындай деген. Ол видеоны біз 4-5 видео түсіреміз де, видеоны қойып қоямыз. И не можем рискнуть. Не знаем, как, қалай қабылдайды халық, қалай болады. Жоқ деп қоя саламыз. Сосын мен өткенде осы жақында сол видео шығардың алдында, негізі видеоны түсіріп қойдық қой, түс көрдім бәрін осы. Түсіріп қойғаннан кейін мен кіші қажылыққа барып келдім. Мен Медина қаласына барған кезде шынымен президентті түсімде көремін. Оянам, оянғаннан кейін жұма, как раз жұма күні балалар қасымда, командам балаларға айтам: "Жігіттер, нам кажется, надо рискнуть. Өйткені мен түсімде көрдім. Давайте осы жерден жақсылап дұға жасайық. Сосын рисковать етіп көрейік. Кім біледі, может, шынымен получится. Екіншіден, если бы не получилось, это же не страшно. Сенімен президент кездеспей қалды десе, нормально же? Да. Президент қой, но сенімен уақыты да жоқ қой, дей саласың. Артына неміз бар. Сөйтіп болғаннан кейін біз келдік, Қазақстанға келгеннен кейін. Мен енді былай енді билікте болған, бұрын енді сол салада жұмыс жасаған ағаларым бар да. Солармен бүйтіп звондап әшейін идеямды айттым. Осылай бастайын деп едім аға деп. Өйткені дінде де бар да, үлкендермен кеңесіңдер, сосын тәуекел жасаңдар дейді. Сол сияқты мысалға кино түсірерде анаммен ақылдастым, жаңағы үй сатайын ба деген сияқты. Сол сияқты үлкен кісілермен ол сфераны білетін. Аға, осылай осылай осындай идеям бар еді, осылай жасайын деп едім аға, осындай болды, видеоны түсірдім, түсімде реально көрдім, істесем бола ма деген кезде жаһан өте әдемі ход жаса. Өйткені бұл ход мен 100% демей ақ қояйын, бір 70-80% сенімдімін, то что оны байқайтынына деді. Сондай мотивация берді маған. Мен келемін Қазақстанға, бастаймын жасап. Видеоны салам, халық кәдімгідей қолдап кетті, бірінші видео кетті. Екінші видеоны осы жерге келіп салам, біз сізбен кездестік сол кезде, жайдарманда жүриде болдық. Мен жюриге кіріп бара жатқан кезде Балжан жазады, маған WhatsApp-қа жазады, срочно Инстаграмыңа бір нәрсе жібердім, қараш деп. Мен Инстаграмға қараймын, мені біреу салып қойған, астына даттап, продажный блогер. Мұхтар Әблязов. Ну, сол салып қойған, короче. Настроение түсіп кетті. Мен көрдім. Иә. Мен сосын саған айттым ғой, оған вообще ешқандай не надо писать. Но бірақ мен ондай нәрсені мен көрмеппін. Поэтому мен настроение түсті. Сен құрып қалдың. Иә, настроение. Неден? Потому что негатив көп болып кетті, да? Ты продажный, значит, ты продажный. То есть мені жақсы көріп жүрген халықты сондай сөзбен біреулер жазып жіберсе, ана халық ойлайды да, мынау шынымен біз ойлап жүрген жаһан, мынау жаһан осындай ма деп, ол мен халықты ойладым да, мен түсінбей қаламын ба деп. Удалить етіп тастағым келіп отыр да. Сол жерде КВН-де қайта-қайта соткамен қарап отырдым. Настроение түсіп кетті кәдімгідей. Шыққаннан кейін банкетке шақырды, барған жоқпын. Гостиницаға кетіп қалдым, нервничать етіп, сосын тоже там же помнишь, как раз көрермендермен, да, тоже сен айттың ғой. Неге сендер хейтерлар этот тығылып отырасыңдар осы жерге? Шығыңдарды айтыңдар шеші дедім ғой сол жерде, иә. Потому что манағымен кішкене енді мен дұрыс болып қалды. Настроение сондай болып қалды. Ол үшін енді көрермен көріп отырса кешірім сұраймын, енді өйткені мен өмірде болған жоқ. Не істеймін, удалить етсем ба? Командаға звондаймын. Балалармен ақылдасам, балалар айтады, давайте бастадық қой до конца. Уайымдап кеттім кәдімгідей, мә не болып кетті, мынау не болып кетті. И сол күні гостиницаға барамын, негізі ертесіне кету керек едім билетімді. Сол кезде сразу қазіргі рейске ауыстырып тастаймын ғой, аэропортқа. Ауыстырып тастаймын, үйге кеткім келіп жатыр, мен не могу уже сидеть, жүрегім келіп тұр кәдімгідей бар ғой.
Ана кісіге қатты жүрін деп тұр, сөйтті отырдым. Бармады ба Францияға? Зачем? Іздеп сосын. Сол күні түнде аппараттан звондайды. Президент аппаратынан. Сол күні? Сол күні. Мен айтамын ғой, сіздер үлгердіңіздер, мен удалить етейін деп отыр едім. Жахан, осылай-осылай сіздің видеоңызды, осындай-осындай кісі, сіздің видеоңызды көрдік. Осы жаңа үлкен кісіге көрсеттік. Братан, мен ертең ана постерға түсем ба кино? Конечно, түсесің. Главный роль емессің бе сен? Е, араларында түс жоритындарың жоқ па? Кеше дерзкий түс көрдім ғой, короче, бар ғой. Сөйтіп тұрамын, и оң жағы иығымнан келіп біреу түртеді түсімде ғой. Бұрылып қарап қалсам, біздің президент Қасым Жомарт Тоқаев қой. Еще бүйтіп очкиін сүртіп тұр, оказывается, олар да мен жермен сүртеді ғой, очкилерін бірген. И маған қарайды да айтады ғой, Жахан, Джохан фильмі дейді ғой. Қуанып кетіп оянған соң настроение дерзкий бүгін. Әжем айтатын баяғыда, түсіңде жақсы адам көрсең дейді, өніңде сол адаммен жолығасың дейді. А прикинь, президентпен кездесіп, еще президент маған Джохан фильмі дерзкий деп айтса. Үлкен кісі көрді, күлді, кездескен кезде саған өзі айтып береді деді. Маған сонда отырмады точно. Қуанып кеттім, сосын айттым, менде әлі екі видео бар онда. Қазір жіберейінші, көріңізші, салайын ба деп. Екі видеоны жіберем, көрет, сала бер дейді. Екі видеоны салам, сосын маған звондайды, осындай-осындай уақытта Алматыда боласың ба? Иә, болам деймін. Онда осындайыншы күні дайындал. Бір күн бұрын барып ПЦР тапсырдық. Екінші күні кездесу болды. Кездескен кезде мен деген нәрсе, мен негізі бұны изначально бұл идеяны жасауыма мына нәрсе себеп болды да. Мен қазақтың қарапайым баласымын. Қазақтың қарапайым баласы. Мен аптасына бір екі рет барахолкіде жүремін. Мен бір екі рет базарға барамын әйеліммен, продукт аламыз. Сөйтіп халықтың ортасында жүрген адаммын. Бізді шынымды айтсақ, кейбір элита деп жүрген адамдар, ну не признают и не менсінкіремейді кішкене. Ну что они делают? Казахскоязычная аудитория кино түсірет и всего лишь сол ма? Не істеп жатыр бұл, кім бұл? Мен даже кейде өзімді продюсер деп айтуға кішкене не істеп қаламын да, сондай ортада кездесіп қаласың. И я хотел им доказать. Вам нужен контент, қарапайым қазақтың баласы да жасай алады. А вот вы сделайте осыны. Қай блогер жасады бұндай нәрсені? Қай бүйтіп жүрген блогерлер жасады? Мен соған ашуландым да, то есть мен сияқты қаншама талантты балалар бар да, інілерім мен танитыны бар, танымайтыны бар, Жайдарманды көріп отқан кезде энергетикасымен көздері жанып ойнайды. Ну, поддержка жоқ та кішкене. Сосын ертең олар бірте-бірте бүйтіп сынып қалады да, ой, бізге ешкім қарамайды, бізге сенбейді, бүйтеді, сөйтеді. Ұшып қалады. Иә, өздері жоқ. Соларға мотивация болсын деп жасадым бір жағынан. И может, когда сен правильный дүние жасайсың, Аллах тағы да сені қолдайды да. Ол президент те сенің алдына келіп қояды да Аллах. И сондай ситуация болды да, сол біз бардық кездескен кезде менің қасымда 30 блогер тұрады ғой. 30 блогермен отдельно фотоға түседі 30-мен бірге. Сосын маған қарай бір қадам жасайды, маған осы жерде тұр деді жаңа көрсетті. Мен жақындап бір қадам жасаймын, сосын мана көмекшісі барды да, аға сізге Жахан келіп тұр. Аға сізге Жахан келіп тұр дейді. Я в шоке. Ана блогерлер вообще биттер аппақ болып кеткен кәдімгідей. Что это он? Кто вообще? Как ты это сделал? Келдім де, ассалаумағалейкум бауырым. Бірдеңе деді, ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Қалай амансыңдар ма? Иә, осылай кетті. Сосын соңында екеуміз жүр фотоға түсейік. То есть мен келдім, екеуміз сөйлестік, и мы вместе прошлись. То есть пройти с президентом это уже другое. И соңында әдемі тілек айтты. Қанатын талмасын, жасай бер. Аман бол бауырым деді де, шығып кетіп қалды. Ал 30-ы келеді, что такое, как ты это сделал, брат, как тебе, у тебя получилось? Мен айтамын, сендер, вы иногда, біз адамдар біреуді бүйтіп менсінбей қараймыз да, бізде бар да, любойымызда бар ол. Менде де болады кейде. Қойым, и дүк деп шығып кетеді сол адам. И сол адамдарға мен доказал, и это мне сейчас приятно. И после этого я надеюсь, то, что бізге басқа көзқараспен қарайды да адамдар. Мне кажется, что ты недооцениваешь себя. Өйткені саған, менің ойымша, последние 4 года все понимают, что ты просто в топе. Ну,
есть, которые не понимают. И я хочу сейчас, мен вообще Астанаға не үшін келдім. Я хотел кішігірім не жасауға сіздерге. Мені инаугурацияға шақырды. И это круто. Это круто. Это круто. Потому что у жерде кез келген адамдар болмайды. Это событие. Это событие. Сол сөйтіп мен сізге өткенде звондағанда бір звонок күтіп отырмын, хабар күтіп отырмын деген солай. Жеті жылда бір рет өтетін сондай мероприятие, той. Мероприятие, той. Сен қазір 37 дейсің, батыстансың. По-моему, Тұрсынбек екеуін бір ауылдан, да? Көрші ауылдамыз. Көрші ауыл. Сен мектеп бітіріп, сосын қайда бардың? Университетке келдім. Университетке түстім. Профессия қандай, мамандығың? Заңгер. Заңгер. Yeah. Бірақ жұмыс істеген жоқсың. Жұмыс жасаған жоқпын. Өйткені мен екінші курста оқып жүрген кезде КВН дейтін ойынмен танысып, сонымен ауырып, сөйтіп сонымен кеттім ары қарай. Получается, Есен аға, да, саған жолды ашқан? Есен аға. Жайдарман, да? Жайдарман. То есть КВН, получается, это было твоим, то есть таким счастливым билетом, да? Иә. Ол жерде де мені отчисление жасап оқудан шығарып жіберді. Сосын мен Есен аға звондадым. Есен аға звондадым, Есен аға мені алып кетті Алматыда. Ол кезде 2007-2008-де J-Club, Анда-Санда деген шоу программалар болды. То есть Comedy Club сияқты қазақшасы. Yeah. Соның резиденті болып келдім, сол жерде выступать еттім. Соның кездің өзінде де біз әжептеуір танымал болып бастадық сол жерде жүріп. КВН солай басталған. Тұрсынбекпен біздер бір команда ойнадық. 2008-де Аграрка Сарбаздары дейтін командасы болды. Сол жерде мен бірге ойнап вице-чемпион болдық сол жылы. Сен бір сұхбатта айттың, Тұрсынбекпен 4 жыл жүрдің, да, бірақ Тұрсынбек сені почему-то сахнаға шығарған жоқ. Yeah. Неге? Ол маған әлі күнге дейін жұмбақ. Бір жағынан кез келген неудачный ситуациялардан, кез келген болмай қалған нәрседен менің бір жастарды көріп отсам, бір мотивация болсын, не болсын, мен постоянно мотивация аламын. Мен по жизни екі түрлі адамнан мотивация аламын. Те, которые в меня верят, и которые в меня не верят. Мен сенетін адамдарға сенімдерін ақтағым келеді. Сенбейтін адамдарға дәлелдегім келеді. Получается, Есен аға поверил, а Тұрсынбек не поверил? Возможно, возможно. Ол маған мотивация болып кетті. Кейін мен неужели мен актер бола алмаймын? Как это? Деп өзіме мотивация солай кеттім. Бірақ ренжіген жоқпын. Қазір өте жақсы қарым-қатынастамыз, қазір жақсы араласамыз. Мен Тұрсынбектің үйінде тұрдым. Мен жеңгеміздің асын жеп, шайын ішіп, әзілдесіп, ойнап, күліп сол үйде тұрған адаммын. Сол себептен мен сол үйдің нанын жеп тұрып, әлі күнге шейін ренжіп жүрсем, ол ұят болады да. Сол кездегі балалықпен кішкене бір ренжігендер болды. Братан, неге шығармадың мені? Деп. Оның шығармаған өзінің плюсы да бар да. А мүмкін мен киноактер болмай қалар ма едім. Содан кейін сен той жүргіздің, да? Содан кейін той жүргіздің. Yeah, енді мен театрдан кетіп қалдым, сосын тойға келдім. Тойға келген, мен кез келген нәрседе, кішкентай нәрсемен айналысам, сол нәрсемен серьезно айналысқым келді. Мен тойға келдім, тойға барымды салдым. Придумывал конкурсы, придумывал ситуации. Қанша жыл сен той жүргіздің? Мен 2013-те бастадым, 2015-ке дейін программа жазумен жүрдім де, 2015-тен бастап, мен айталам то, что мен мықты жүргіздім деп. 2020-ға дейін 5 жыл. 5 жылда 3 жыл подряд Ақтөбенің самый лучший шоуманы болдым. Мен Ақтөбеде тұрдым ол кезде. Ақтөбенің біраз тойларын жүргіздім. Даже мен не помню Ақтөбеде мен бір өтпей қалған тойым. Вот абсолютно 100% Ақтөбеде мен тойларымды өтетемін. Сен сонда только Ақтөбеде, да, жүргіздің? Бірінші 15-ші жылы только Ақтөбе, 16-ші жылы цель қойдым, батыс деген. 16-ші жылғы полный батысты алдым, 4 қаласын. Орал, Ақтөбе, Атырау, Ақтау. 17-ші жылы өзіме цель қойдым, Қазақстанға шығанды. И 17-тен бастап Қазақстанды аралады. Вообще, осындай адам болу үшін, да, адамдар, мысалы, неге, Тони Робинсқа барады, әртүрлі коучқа, өйткені оларда шабыт болмай, олар білмейді энергиядан, армандарды қайдан алам деп. А сен, вот, осындай амбиция, да, у тебя вот такой степ-бай-степ, да, сен, там сначала КВН, потом той, потом
Балжан, потом кино. Теперь, я думаю, будет саясат. Ну, не, саясатка, вот, бірден ішерде сразу осын точкасын қойып кете ғой, мен саясатка ұмтылып жүрген адам емеспін. Подождите. Я не хочу, не хочу, серьезно. Подождите. Мен түскі сағат екке дейін ұйықтаған жақсы берем. Ертең, мысалы, сені шақырса. Мен, маған ұсыныс жасаса, мен білмеймін пока. Пока, видишь уже. Жо-жо, мен бір өзім ойлап жүрген арманым бар. Қандай? Бір арманым бар. Егер де соны, сондай бір, сол бағыттағы бір нәрсе маған ұсыныс келсе, мен қабылдайым. Мен бір телеканалға жұмысқа кіргім келеді. И ТНТ жасағым келеді. Қазақша ТНТ. Юмористический. Мен танитын әзілдің арасында жүрген көп деген талант жігіттер бар. Шыға алмайды да. Мен соға поддержка бергім келеді. Вот сондай ұсыныс болса, онда мен барам. Онда ал кино ше? Киноға да түсесің ғой, сен творческий адамсың ғой. Да. Енді сен получается кино енді саған бизнес сияқты, я? Ол... Джоханда сен уже 850 миллион тенге жинадың, қазір Джохан екіні уже түрдің, да? Все, сен уже ол бизнес сияқты, я, олады сонда? Ол енді, я. Ол енді өзім бизнесім ғой. И параллельно ты хочешь что-то делать? И параллельно хочу карьера. Что-то делать. Карьера болған кезде, со, айтып тұрмын ғой, бір біздерде енді білмеймін, юмористический программалар көп қой, бірақ андай бір телеканал жоқ та, арна бір жақсы, бір арна рейтинговый, бір жақсы арналар бар ғой. Арналарды көріп жатыр ма қазір адамдар? Арналарды көрсетуге болады ғой, қызық нәрсе жасасаң. Қызық нәрсе жасасаң, көреді де. Сосын YouTube-қа сразу шығармай кішкене. Онда нелерін бар. Сол себептен болатын нәрсе. Вот сондай ұсыныс болса, творчествомен айналысатын, онда болады. А былайынша бір жерге бар, бір кабинетке үш жерде отыр, бірден істер жоқ. Мен табиғатым келмейтін сияқты ол нәрсеге. Деп, ерте бір министр көтек. Динара жүрген жерінде, а он говорил. Да, кстати, сен бір сұхбатта айтыпсың. Мен ешқашан өнердегі жүрген адамды мен үйленбеймін деп. Так что никогда не говори никогда. Жақсы, көреміз. Бір сұхбатта, подкастта сен айтыпсың, менің әкем маған айтты деп, ешқашан ешкімге жұмыс істеме деп. Өйткені әкем, олар енді Совет үкіметінің кісілері, олар өмір бақи біреуге жұмыс жасап келді. То есть бастықтарына, уақытында тұрады, жаңағыдай. Сол нәрседен кішкене сокращение кетіп қалды 90-шы жылдары, біз мен бала кезімде ғой, есімде. Сол себептен бір күн енді әкем айтқан сөзі ғой, жаңағыдай, біреуге жұмыс жасама, өзіңе өзің жұмыс жаса. Ол айтқан жерде оның астары бар да, бастық болшы деп тұр ғой. Лучше өзің бірден басқар дегені ғой. Мен сөйтіп түсіндім сол кезде. Сол ерте бала кезімде айтқан сөзі ғой. Әлі күнге шейін мен білмеймін енді. Ал өзің білмейші, таңертең мен басқа заманда тұр, аха, все. Аха, бастық алып кету керек деп мен білмеймін. Осы туралы көп айтам бір жерде, бір күн әлдік қуатын сияқтым кәдімгідей. Так что айтпай ақ қояйыншы, білмеймін мен өйтіп жұмыс жасаған күн. Мен лучше осылай, мен лучше киномды түсіріп, спокойно, өзім жасай жүре берейін. Қолдан келгенше жастарға көмегім болса, жаңағыдай мотивациясын беріп, сөйтіп, сол приятында. А почему біз сен әкенді ешқашан көрмейміз? Өйткені әкем менің әке ғой олар, папа ғой. Ол кісі үйге келген кезде бәріміз әлі күнге шейін тып тыныш болып қаламыз, қасымен қабағына қарап жүреміз. Вот мен әке болсам, мен сондай әке болғым келеді. И Алла амандығын берсе, осы қыста мен әкелер туралы кино түсірейін деп жатырмын. Осы февраль айында қазір бізде сценарий жазып жатырмыз, қазір подготовкасы басталады, Алла берсе. Сондай кино түсіргім келеді. Өйткені біздің барлық жерде енді аналар туралы кино көп, жаңа аналар деген сияқты бір әкелер туралы көп бір істемейді. Обязательно бір еркек болатын болса, ол күлдірту үшін ол подгаплышник болу керек. Ол әйелінен қорқып жүру керек. Зачем? Батялар бар ғой. Біздің возрастындағы, қазір мен 37-тем ба, мен достарым бар, которые балаларын кәдімгі біздің папалар сияқты тәрбиелеп жатқан. То что бізде балаларымызды ондай тәрбие бере аламыз. Біздің балаларымыз, ұрпағымыз дұрыс тәрбиемен өседі деген бір кино жасаған келіп тұр. Алла қаласа. Джохан фильмі, допустим, жас семьяларға мотивация болса, а мынау әкені құрметтеуге, әке бала үшін до конца тұратынын көрсететін бір проект болады деген ойдамыз. Көрші вайнды неге түсірмейсіңдер? Көршім көшіп кетті ғой. Қайда? Ол сразу мен ана үйге кірмей көшіп кетті ғой деген. Кокожан ба? Да.
Ол қаладан үй алып, мә, 5 бөлмелі алып, 250 квадрат. Не, неге тұрып отыр, құрсын. Он жағдай 4-5-ті. Жоқ, қалаға көшіп кетті. Өйткені бала шағасы бар, каждый день садик, мектеп, садик, мектеп қиын болып кетті. Сол себептен ол қалаға көшіп кетті, содан кейін тоқтап қалды. Ерлан көршінші. Блин, Коко Джамбо меня подставил, что ли? А, ё-моё! Всё, понял. Зачем он сыну срать, я думаю? Он на эфир дэн алпцанг, знаю. Неге? Зачем, не надо. А что? Желанды, я говорю, кельсалма этим куршим был. Он специально это сделал. Жоқ, мен, кстати, Коко Джамбодан сұрағанмын. Ол маған айтты, неге көшіп жатыр, да? Мен білем, ол, ну, что он там квартиру купил. Ол маған айтқан, что это Алатауский район, да? Да. Кішкене криминальный, там, оказывается, вашего соседа ограбили. Не, вы что, такого не было? Вы что? Почему мне Коко Джамбо говорил, что там криминальный район? Коко Джамбо, сенім жүрген Коко Джамбоға? Коко Джамбоға дейін дұрыс адам сене ме? Сіз қатырасыз ол деген. Ол маған басында бар ғой, біздің район досым деп шақырып алған адам ғой мен ана жерге. Өзі үйін салмай тұрып көшіп кеткен. Астанада ол маған айтқан опасный район. Ну, опасный район болған кезде, енді қандай опасный район болса да, енді айналадағыларды танысаң, көршілеріңді білсең. Айналан бәрілігі ана жерден рахат дейді микрорайонға кіретті бәрі сұрай салады жақанға жетіп тұрды бәрі біледі. Потому что қалай мен үй салған кезде мини-маркет бар, не себе деген. Он говорит, все, все, не себе газда, я вот какой-то. И куршілердің бәрі, даже мен стройка жасап атқан кезге, бізге бауырсаға келіп беретін, тамаға келіп беретін, басынан бастап сөйтіп, не істейтін біздер. Енді сол ақшам бар ғой. Шүкір. Үй аласың ба? Үй ал, жартылай алып қойдым, үйді, әзірше, өйткені жарты қалғаны неге кетті. Жоқын екіге кетті. Енді тағы бір проект жасағамыз бір. Сол себептен андай әзірше құйық қойатын бар ғой, соған бір жақсы элитный орталықтан, кім центрде. А қазір қайда тұрып жатсыңдар? Квартирада. Мама мен, папа. Жоқ, мама, папа мен Оралда тұрады. Інім бар ғой, соның қолында тұрады. Когда получается, біз барып тұрамыз, олар келіп тұрады. Қазір вообще келмей қалды, однокомнатный. У вас сейчас однокомнатная квартира? Иә, кішкентай. Ты любишь, да, такие этот, аскетичные условия? Жо, енді, білмеймін, соның өзі уже тар. Мен сосын бір ай тұрдық, бір айдан кейін ішім пісті. Потому что, когда мы там жили, у нас дома 10 человек. Есентайдан алмайсың ба? Блогерлер сияқты. Қасында. Бұйырса, Есентайдың қасында. Тоже сонда. Сразу Есентай апартментсмен алмайсың ба сол жерде? Сонда үй ғой, тоже. Не хуже, даже может быть и лучше. Пәтер? Да. Да? Сколько? Алайын деп атырмыз қазір. Который мы покупаем. Да, сколько квадратов? 169. Супер, и 130 квадратов терраса. Че я все говорю, да? Короче, с Алатауского района просто сразу в Есентай Апартментс. Все, сразу туда прям. Супер. Мен саған сәттілік тілеймін. Менің ойымша осындай жігіттер бізде Қазақстанда көп болса, вот именно жанып тұрады, да, еңбекқор. И просто энергиясын вот просто в правильное русло жіберетін. Менің ойымша, ну, у нас Қазақстан будет просто процветать. Поэтому саған үлкен рахмет.